Бәріне сәлем, достар! Сендермен Аида. Бүгінгі біздің видеомыз «Менің телефонымда не бар» деп аталады. Менің телефоным S6, и және де мен сіздерге бұның ішінде не бар екенін көрсетемін. Отпечаток пальца арқылы ашылады телефон, и главный экранда осындай фон, және де ешқандай программа қойылмаған. Менюда уже бізде сегіз папка бар. Басындағы төрт папка және мен көп қолданбайтындар. Осы шетте ғана мен көп Google'ды, YouTube және де Play Marketті қолданамын. Ал қалған папкаларда мен көп программаларды қолданбаймын. Келесі бізде тоже осындай мен қолданбайтын программалар. Дальше бізде WhatsApp, Instagram, переводчик, YouTube студиясы, Telegram және де английский сөз үйренетін словарь, ВКонтакте және де музыка тыңдайтын программа Зайцев нет. Мен қазір BTS және де X-Station'ды тыңдаймын. Дұрыс айтпасам, кешіріңіздер. Дальше менде суретке, осы видеоға қатысты заттар, программалар, галерея, Pixar, бұл шетте мен обложка және де өзімнің суреттерімді монтаждаймын. InShot, бұл шетте видео монтаж және де фото монтаж жасауға да болады. Камера, видео, Snapchat, видео-шоу. Видео-шоу арқылы мен видеоны монтировать етемін. Ал тағы да осындай программа бар. Бұл қалай айтсам болады, видео, ой, суретте сіздің артық заттарыңызды алып тастайды. Мысалы, фонда артық адамдар тұрса немесе заттар тұрса, соны ала аласыздар. Мінекей, егер де мен қалай обложка жасаймын немесе суреттерді монтировать ететін туралы видео қаласаңыздар, комментарийға жаза кетіңіздер. Мінекей, болды, менің телефонымда басқа ештеңе жоқ, осымен бітті. Егер де бұл видео сіздерге ұнаса, міндетті түрде лайк басып, каналға жазылыңыздар. Пока, пока.